Достар, бәріне сәлем, каналға қош келдіңіздер. Бүгін біздерде балбырауын киімін үйренудің екінші сабағы. Бүгін өткен бірінші бөлімнің жартысын үйреніп, толықтай бірінші бөлімді аяқтайтын боламыз. Жаңа бөлімді бастамай жатып мен сіздерге өткендегіні ойнап берейін толықтай, сосын жалғастырамыз. Енді үйренуді жалғастырайық. Өткенде біздер мына жерден аяқтадық. Сосын былай істейміз. Ашамызды төмен жоғары ойнаймыз. Қолымызды мына 10-шы пернеге дейін апарамыз төменге. Төмен жоғары ойнаймыз. Сосын бас бармақты 10-ға, мынаны 12-ге жабамыз. Төмен жоғары. Қайттан өткендегі. Сосын ашамыз төмен жоғары. Сосын мына жақта 10-ды 12-ні жабамыз. Төмен жоғары. Сосын бас бармақты 9-ға, мынаны 10-ға қоямыз бұзылай. Үшінші саусағымызды бас бармақты 9-да, мына 10-да. И сосын мынандай нәрсе ойнаймыз. Бұл жерде міне 10-шы, одан кейін 9-шы, 7-шы, 9-шы, сосын 10-ды 2 рет ойнаймыз. 10, 9, 7, 9, 10, 10, 9, 7, 9, 10, та-та-та-та-та-та. Соңғы қағысты кішкене ұстап қаламыз, кстати, міне. Одан кейін бас бармақты 7-ге алып барамыз, 9-ға алып барамыз 4-ші саусақты. И былай ойнаймыз. 9, 7, 5, 7, 9, 9, 9, 7, 5, 7, 9, 9, 9, 7, 5, 7, 9, 9. Бұл жерде соңғысын ұстап қаламыз. Енді екеуін қосайық міне. Сосын мұнда барамыз. Одан кейін жоғары былай жылжып кетеміз де мынаны ойнаймыз. Мынаны қайталау. Получается, 7, 5, 4, 5, 7, 7. Енді барлығын қосайық. Өткендегін аяқтадық мына жерде. Ашамыз төмен, жоғары, 10 мен 12. Төмен, жоғары. Сосын бас бармақ көтеріледі бір пернеге. 3-ті 10-ға қоямыз да. Сосын мұнда барамыз. 7 мен 5. Енді қайттан. Деп әрі жалғастырамыз. Осыдан кейін біз екінші пернеге барамыз. Төмен жоғары ойнаймыз. Одан кейін 4 пен 5-ке барамыз. Төмен жоғары ойнаймыз. Сосын мынандай бөлім басталады. Бұл жерде, яғни біз мынаны ойнадық қой, 2, 2, 4, 4 деп ойнадық. Одан кейін былай істейміз. Бас бармақты қалдырамыз 5-ке. Төмен ұрамыз, лига жасаймыз ашық. То есть төмен іліп аламыз былай. Төмен іліп аламыз. Қайттан 2-ден бастайықшы. 2, 2, 4, 4 бас бармақ қалады, төмен ұрамыз лига. Сосын қайттан жабамыз бас бармақты төмен. Одан кейін астында 5-ті жоғары ұрамыз. Одан кейін 4-ке барамыз, төмен ұрамыз. И 2-ге барамыз жоғары, и 4-ті төмен жоғары. Так өсін міне. Төмен лига, сосын қайттан төмен. Сосын астында басып қаламыз, жоғары ұрамыз. И 4, 2, 4, 4. Пам-пам. Жауып қаламыз, төмен, жоғары, төмен, жоғары, төмен. Так өсін. Төмен лига, төмен. 5 жоғары, 4, 2, 4. Осылай 2 рет ойнаймыз. Екінші рет. Сосын үшіншісінде тағы да бас бармақпен лига жасаймыз. Төмен лига, сондағы төмен ұрамызда 7-ні басамыз, жоғары төмен ойнаймыз. Тағы да. Одан кейін 2-ге кетіп қаламыз, жоғары, и 4-ті төмен, жоғары ойнаймыз. 4 пен 5. Енді бәрін басынан қосайық. 2-ден бастаймыз. Төмен, жоғары, 4 пен 5. Сосын жаңа. Екінші рет. Үшіншісінде жаңағы төмен лига, төмен 7-ні жоғары төмен, 2 и 4. Сосын төртіншісінде біріншісін қайталаймыз.
мына жақтан бастайық қайттан. Міне бүгінгі міне ашамыз төмен жоғары, 10 мен 12 төмен жоғары, сосын бас бармақ біріне көтеріледі, 9 мен 7, 7 мен 5, сосын 2, 4 мен 5, и сосын бас бармақ 7-ге барады, төмен жоғары ойнаймыз. Сосын 10-ға барады, астында 2 тұра береді, 7-те, мына астында 10-ға барады, төмен жоғары ойнаймыз. То есть сосын мынаны қайталаймыз. То есть 9, 7, 5, 7, 9, 9. Сосын мына жақта 7 емес, мынаны қайталаймыз. То есть міне мына жақта былай ойнаймыз. 2, 2, сосын 4 пен 5 төмен жоғары. Сосын мына жақта былай көтеріледі, 4 пен 4-ке. 2, 2, 4 пен 5 төмен жоғары, 4 пен 4. Сосын бас бармақ 2-ге барады, мына 4-ке барады. 4-ні салсақ, сосын мынандай нәрсе ойнаймыз. Төмен, төмен жоғары. То есть бас бармақ 2-де тұра береді, мына 4-те тұрады. Төмен, төмен жоғары ойнаймыз. 2-ні басып қаламыз былай. Енді қайттан. 2, 4 пен 5, 4 пен 4 төмен жоғары, сосын бас бармақ былай барады, төмен, төмен жоғары. Одан кейін ашамыз төмен жоғары, бас бармақпен 5 жабамыз, төмен жоғары, сосын деген бірінші қағысты ойнаймыз. Қайттан 2, 4 пен 5, 4 пен 4, сосын ашамыз төмен жоғары, жабамыз төмен жоғары, сосын аяқтаймыз бірінші. Енді басынан бастап бағдарламаны ойнатпайын, ең басынан бастап. Сосын бүгінгі бөлімде төмен жоғары, төмен жоғары. Мінекей осылайша бүгінгі видеода балбырауынның бірінші бөлімін толықтай аяқтадық. Егер сіздерге сабақ ұнаған болса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаймыз. Және келесі сабақта біздер екінші бөлімді толықтай үйренетін боламыз. Ол кішкене оңай болады, өйткені бірінші бөлімге ұқсас. Оны келесі сабақта мен сіздерге толықтай айтатын боламын. Келесі сабақта көріскенше барлықтарына сәттілік, сау болыңыздар.